Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Таскескен ауылындағы Шарахметовтер отбасы бүгінгі мерекені ерекше көңілгеймен қарсы алады. Өткен отбасының ұйтқысы болған Фрида жейдің ұлты неміз. Қазақ жерінде Фарида атанған ол бүгінде 9 баладан 24 немере 15 шөбере көріп отыр. Сондықтан біз үшін ұлттар татулығы мерекесі ерекше күн дейді қария. Қаратаудың басынан көш келеді сәулемай. Биыл 80-нің сеңгіріне шықса да, ине жібін қолынан тастамаған Фрида Гаак Қазақстан халқының бірлігі күнін жылдағы дәстүр бойынша бала шағасымен бірге қарсы алып отыр. Соғыс басталғанда 7 жасар Фрида өзге неміс халқының өкілдерімен бірге Украинаның Ворошиловоград облысынан Қазақстанға жер аударылыпты. Әке шешесі халық жауы ретінде атылған бүлдіршін кең пейілді қазақ елін пана етеді. Тағдыр тауқыметін көп тартқан әже ертең бекарласады. Өскен жер қазақ ортасы болғасын, қазақ азаматына тұрмысқа шығып, қайнатасы қазақ есім беріпті. Мен осы босаға кеткелгенде, Фрида деген енді ол немісі, мен баламатын Фарида қойым деп, мен о кісілердің несін алдым, фамилиясын алдым, қазақ болдым, неке қиылғанда қазақтың суын іштім, баяғы мұсылмандық неке. Фрида, кейіннен Фарида атанған қария осы күнге дейін бір сәтте еңбектен қол үзбепті. Көктен бастала бау-бақша араласып, келіндеріне үй шаруасын үнемі үйретіп отырады екен. Біздің апамыз 80-ге келсе де, әр күнге дейін өз шаруасын жақсы біледі. Үй жағдайында барлықтарымызға тәлім-тәрбие беріп, үйретіп, тағымдар қалай жасалу керек екенін, жалпы үй шаруасын ел адам қалай атқару керек. Әжейдің ұлдарының бірі қанағат екі ұлттың игі қасиеттерінің бәрі бізге қонып деп сенеді. Өйткені ата-анамыз бізге оқыптылық пен еңбек сүйгіштікті бойымызға сіңіре біліп дейді. Мысалы, егер де шешем жағынан алатын болсақ, неміс халқына тән жақсы қасиеттердің бәрін біздің бойымызға сіңірген, ол еңбекқорлық, жасаған дүниені аяғына дейін бітіріп, және оны әдемі дұрыс жасауға да. Әкемізде жақсы шебер болған өксі, ағаш ұстасы болған. Бүгінде немере шөбере сүйіп бақытты отбасының ұйтқысы болып отырған Фарида жей ұлттар татулығы жарасқан ел болғандықтан Қазақстанды тек жарқын болашақ күтіп тұр дейді. Лайым солай болғай. Сарвар Қабдолла, Медет Өмірханов, Шығыс Қазақстан облысы.